Ахмедиев әулеті үздіксіз жұмыс істейтін механизмнан ажырамас бөлігі. Отбасының Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамның Ақсу ферроқорытпа зауытындағы жалпы жұмыс өтілі 200 жылға жуық. Жанияның отағасы Қамбар Ахмедиев. Олардың зауыттағы еңбек жолы анасы Айджамал Ақышевадан басталды. Ұлы осы дәстүрді жалғастырды. Началась эта династия. Біздің еңбек династиямыз кеңес одағында. Ермаков ферроқорытпа зауытында жұмыс істеген әжемнен басталды. Кейін әкем 86 жылы училищені бітірген соң, осында жұмысқа орналасты. Және осы күнге дейін Ақсу ферроқорытпа зауытында жұмыс істейді. Еңбек династиясында 8 адам, олардың барлығы әртүрлі кәсіптің мамандары. Мысалы, Рахат Ахмедиев инженер-геодезист, ал оның немере ағасы Азиз Ахмедиев бақылау өлшеу аспаптары мен автоматика цехы учаскесінің бастығы болып жұмыс істейді. 2021 жылы ол өндірістің озық шебері ретінде марапатталды. Наша династия работает. Біздің әулет зауыттың барлық бөлімшелерінде жұмыс істейді. Біз бәріміз осында жұмыс істегенімізге өте қуаныштымыз. Атанам осында еңбек етеді. Менің ойымша, бізде зауыттың өркендеуіне өз үлесімізді қосып, алдағы уақытта да осы өндірісте жұмыс істеуді жалғастырамыз. Кәсіпорында отбасыға құрметпен қарайды, сонымен қатар олар жанашылдыққа құмар. Үнемі бірдене ойлап тауып жұмысты жетілдіреді. Әріптестері әулеттегі әр адамды адал қызметкер ретінде сипаттайды. Жұмысты өзім істеймін, ұсықады грузчик, стропльщик боп. Ұлым бар, қызым бар, ұлым мен зауытта істейді тоже электрик боп. Қызым студент, үшінші курс медикта. Қара шаңырақта тұрып жатырмыз. Жеті ағайындымыз қазір. Ағаларым, апаларым, жеңгелерім бәрі осы шаңыраққа келіп отырады. Ақсу ферроқорытпа зауытында Ахмедиевтер әулетінің даңқты еңбек жолы жалғасуда. Олар алдағы уақытта да өндірістік рекордқа қол жеткізуге ниетті. Альфия Омарова, Азамат Айтхалин, Максим Носков, РБС телекомпаниясы.